Итак, мы ждем начала последнего поединка в рамках сегодняшнего турнира. И, конечно же, это финал гран-при. В налегчайшей весовой категории победителю достанется вот как раз-таки вот этот красивый пояс Алаш Прайд Варин Чемпионшип. Напомню, что у нас в финал вышли два бойца. Один из Таджикистана, другой наш спортсмен Мукагали Несипай из Казахстана. Его соперник Михрот Умаров. Түбі түркі боп саналар, заманында болмаған бұларға пенде барапар. Солардың біз-біз ұрпағымыз елді өзіне қаратар. Дей отырып, аса қадырлы спорт жерғауым, құрметті ханымдар мен мырзалар, бүгінгі қасиетті Түркістан жеріндегі ММА-ден Алаш Прайд Түркістан 2020 гран-придің ақтық кездесуін финалда бастаймыз. Түркістан финалда көруге дайынсыздар ма? Естіледім, Түркістан, күш-қуат беріңіздерші, дайынсыздар ма? Бәрекелді! Онда бастаймыз. Финал. Гран-при. Түркістан. 2020. Алаш Прайд. Октагонның көк бұрышына Тәжікстанның жауынгерін шақырамыз. Мы приглашаем бойца из Таджикистана. Мехрдот Умаров. Итак, вызывается первый участник финального поединка сегодняшнего гран-при. Это Мехрдот Умаров из Таджикистана, который провел уже два поединка за плечами этого бойца. В четвертьфинале он одолел нашего Алишера Габдуллина удушающим приемом. Затем во втором круге смог одолеть Алимардана Абдыкарова из Кыргызстана техническим нокаутом в первом раунде. Сейчас его третий поединок за сегодняшний вечер. Три победы подряд у этого бойца. 3-0. И сейчас, конечно же, есть возможность у него улучшить свой рекорд до 6-0. Напомню, что каждый поединок будет вноситься в официальную статистику. Три победы, две победы нокаутом и одна победа решением судей. Ему 21 год, этому бойцу. Но, несмотря на столь молодой юный возраст для профессионального ММА, очень много он умеет делать в октагоне. Мы увидели это в первом бою и во втором бою. Соответственно, очень здорово себя чувствует и весьма свободно себя чувствует в партере и в стойке. Так что нашему Мукагали Несипаю придется весьма-весьма сложно. Свой дебют он провел на турнире PFL Кыргызстан. В 2018 году одолел он Амурбека Аширбекова в первом раунде техническим нокаутом за 37 секунд. Входит в октагон Мехрдот Умаров, он в синем углу клетки. Енді құрметті ханымдар мен мырзалар, қымбатты достар, октагонның қызыл бұрышына екінші финалисті шақырамыз. Қошаметпен қарсы алыңыздар, Қазақстанның палуаны Мухагали Несипай. И его соперник Мухагали Несипай, представляющий Казахстан. Напомню, что Мухагали Несипай также провел два поединка. В первом кругу в рамках четвертьфинала он одолел Бастона Нарбаева техническим нокаутом во втором раунде. И затем в полуфинале этого гран-при смог одолеть Сайдшоха Рузиматова решением судей из Таджикистана. Міне, құрметті көрермен, біз финалдық сынға да келіп жеттік. Финалда Тәжікстанның шебері
Мехрдот Умаров, 21 жасар, осы турнирдің басты сенсациясы. Және оның қарсыласта оңай спортшы емес, Мұқағали Несепбай. Не қос шебердің арасындағы сынмен 2020 жылға Алаш Прайд гран-при турнирі аяқталады. Бас жүлде не Қазақстанда қалмақ, не тәжікстандық спортшы ие болуы ықтимал. Кім жеңсе де екеуінің осындай сында өнер көрсетуге лайық болғаны анық. Естеріңізге сала кетсек, бұл сында Мехрдот Умаров біздің отандасымыз Әлішер Ғабдулинді ширек финалдық сында тізе бүктірді. Содан кейін қырғыз жігіт Әлимардан Әбдіқараевтан басым түскен. Ал қазақстандық Мұқағали Несіпбаевтың осы сындағы алғашқы бәсекелесі қырғыз жігіті Бостон Анарбаев болған. Және Несіпбай жартылай финалда тағы бір тәжірі жігіті Сайтшох Рузиматовтан басым түскен еді. Сонымен әр қайсы 5 раундтан тұратын 5 минуттан тұратын 3 раундтық жекпе-жек. А теперь позвольте кратко представить бойцов в октагоне. Сегодня их было 8 и осталось двое лучших из лучших. И начнем мы с бойца в синем углу октагона. Ему 22 года. Его рост 170 сантиметров. Трехкратный чемпион Таджикистана по панкратиону. Двукратный чемпион Таджикистана по боевому самбо. Чемпион Азии. Клуб «Истикляль» Таджикистан. Душанбе. Мехрдот Умаров. Ал енді құрметті ханымдар мен мырзалар, қошеметпен қарсы алыңыздар. Біздің еліміздің батыры және де Алаш Прайд турнирлерінің бірнеше дүркін жеңімпазы. Оның бойы 179 сантиметр, жасы 22-де. Қазақстан Тараз қаласының тумасы Мұқағали Несіпбай. Жауынгерлер, ортаға. Жауынгерлер, ережені білеміз. Ережені біз байымыз. Түсіндер ме? Финал. 3 раунд 5 минуттен. Іске сәт, ақ жол. Сонымен финал, құрметті көрермен. Тойдың болғаннан болатысы қызық деген бұл финалға қатысты айтылмаса керек. Себебі бұл финалды көрген дарманда, көрмеген де арманда деп есептейміз. Алаш Прайд 2020 жылғы гран-придің финалы. Ақтық сында тәжік жігіті Мехрдот Шоумен Омаров және Мұқағали Несіпбай Қазақстан. Тәжікстан мен Қазақстанның шеберлерінің арасындағы жекпе-жек басталып кетті. Бүйірден бір соққы қалған тәжік жігіті сәл теңселіп кеткендей көрінген, бірақ қазақ жігітінің бұл соққысы Мехрдотты соншалықты қатты тізе бүктіре қойған жоқ. Қазір салған жерде күрес, салған жерде ұстасып қалған спортшылардың ойы түсінікті. Дәлірек айтатын болсақ, тәжік жігіті біздің спортшыны жығуға тырысуда, бірақ Мұқағали Несіпбай оңайшылықпен беріле қоймайтындығы түсінікті. Өте жауапты финал, өте жауапты сын. Және тәжік жігіті бүгін өзінің рекордын тағы да 2 жеңіске толықтыра алды. Бұл осы Алаш Прайдтың гран-принің финалындағы сын болатын, және Мехрдот жарақат алып қалған секілді. Е, Азгем өзін-өзі келіп алу қажет тәжік жігітіне. Сонымен жекпе-жекті ары қарай жалғастыруға болады. Бірінші раунд болғандықтан әрине толқу сезімі бар. Міне, өте жақсы серия, өте керемет комбинация. Алдымен лоу-кик, содан кейін барып біздің спортшымыз екі рет джеппен тәжік жігітін соққылап алды. Ал енді қазір аяқтан алып құлатуға тырысуда.
Мұқағали Несіпбаевтың тактикалық тұрғыда өте ақылды спортшы екендігін көрдік. Әрбір қимылы есеппен жасалады. Сондықтан да Мұқағалидың бұл финалда да осы сенімімізді ақтайтындығына көзіміз жетіп отыр қазірше. Бірақ тәжіктің де бір ойлағаны бар екендігіне біз ешқанда шек келтірмейміз. Тәжік те өзін сондай бір есепке мықты спортшы есебінде көрсете білген. Яғни біз қазір болашақ жұлдыздардың қатысуымен жекпе-жекті тамашалап отырмыз деп ауыз толтырып айта аламыз. Бұл жігіттер туралы әлі еститін боламыз. Ешқандай күмәндеріңіз болмасын. Мехр Дотта, Мұқағалиді ең басты жарақаттан аман болса, өздерін көрсетері анық. Не, тәжік жігітінің не, оң қолымен жасаған соққысы ізін алады. Тіземен екі рет бүйірден дәл соққы бағыттау арқылы естен тандыруға тырысқан қарсыласын. Бірақ қазақстандық спортшының қазірше қорғанысы мықты. Тәжік жігіті сонда бір ұзақ уақыт күтіп келіп, күтпеген жерде жылдам шалт қимылдап біздің спортшыны есептен жаңылдыруға тырысады. Не, бұл жолы қарсыласты құлатудың сәті түскен жоқ. Бүйірден апперкот. Иә, бұл жерде нокдаун. Аяғына дейін жеткізу қажет. Мұқағали Несіпбай, қане, ұра бер. Ешқандай тоқтаудың қажеттілігі жоқ. Себебі тәжік бұған дейінгі жекпе-жек барысында өзін нағыз, мықты, төзімді жауынгер есебінде көрсете білген. Сондықтан да Мұқағалиға осы ұстағаннан жібермеу қажет. Осы ұстағаннан жібермеу қажет. Тұрғызбау маңызды. Нокдаун қазір өте ауыр соққы, бірақ тәжік жігіт әлі де болса берілген жоқ. Сондықтан да Мұқағалиға осылай ұрысуды жалғастыра беру қажет. Бұл финал, бұл гран-при, құрметті көрермендер. Бұл финалда жеңіске жеткен барлығына ие болмақ. Міне, тәжік тағы да жылып қалды. Нокдаун, бірақ та ережесі жекпе-жекте, аралас жекпе-жекте өздеріңізге белгілі. Төреші есеп ашпайды. Төреші спортшыларды аяғына шейін төбелесуге рұқсат береді. Сондықтан да біздің спортшыға мейлінше осы қарқыннан танбау қажет. Мұқағали Несіпбай үшін бұл өте маңызды финал. Міне, халықаралық дәрежедегі үлкен сын. Қазір тәжік нокдаунда. Негізінде дәл осы жерде спортшының денсаулығын ойлап, мүмкін жекпе-жекті тоқтатқанда дұрыс болар ма еді. Бірақ та Мехрдот бұған дейінгі ұрысында көрсеткенінде өте төзімді жігіт. Мұны Дәуренбек Жақаев та түсінеді, мұны біз де түсінеміз. Бірақ спортшының денсаулығын алаңдап отырғанымыз және бар. Ал Мұқағали Несіпбаевқа керегі қарсыласқа еш жеткізбеу қажет. Міне, тағы да тіземен иектен ауыр соққы. Міне, тағы да нокдаун. Бұл жерде нокаут болу керек. Иә, қазір спортшының денсаулығын ойластырған жөн болар еді. Бірақ та бұл ММА, бұл аралас жекпе-жек. Бұл жерде төреші іске араласпай жекпе-жек тоқтатуға болмайды. Иә, бітті. Бітті деп есептеуге әбден болады. Тәжік жігітін оңды солды тіземен қолмен сабаған Мұқағали Несіпбаев 2020 жылғы Алаш Прайд гран-при турнирінің жеңімпазы. Өте керемет өткен финал. Өзінің күші басым екендігін, өзінің нағыз шебер екендігін қажырлы еңбегімен дәлелдеген чемпион сіздердің назарларыңызда. Мұқағали Несіпбай одерживает досрочную победу в первом раунде техническим нокаутом над Умаровым Мехрдотом. Да, дал возможности Даурбек Жакаев восстановиться. Даже, мне кажется, больше, чем нужно, дал времени для того, чтобы Мехрдот Умаров пришел в себя. Но все-таки Мухагали Несіпбай сделал в этот вечер больше, чтобы стать чемпионом. Очень здорово потряс его в одном из разменов, затем закончил бой досрочно. Прекрасное выступление на протяжении всего вечера от Мухагали Несіпбая. И первый поединок, и второй полуфинальный, и финальный, конечно же, разумеется. Я поздравляю всех фанатов ММА и всех фанатов, кто переживал и поддерживал Несіпбая и Мухагали, всех, кто смотрит сейчас прямой эфир на телеканале «Каспорт». Да, безусловно, весьма отличное выступление от Мухагали Несіпбая. Я думаю, что этого парня ждет большое-большое будущее. Стоит, конечно же, отдать должное и Мехрдоту Умарову. Весьма показал он действительно характер. Стоял до конца. Даже в каких-то моментах пытался борьбой выжить. В каких-то моментах именно входил в клинч, но не смог, конечно же, не смог оправиться. Был дважды и даже трижды в нокдауне. В стоячем нокауте, кажется, мне даже были даже такие моменты. Но
в этот вечер, конечно же, был лучшим Мухагали Несипай. Напомню, что он одержал победу над Бастоном Анарбаевым техническим нокаутом. Затем смог одолеть Сайдшоха Рузиматова, весьма опасного соперника, решением судей. И здесь уже в финале смог одолеть Мехрдота Умарова техническим нокаутом в первом раунде. Женске жетіп, гран-при белбеуіне ие болған Мухагали Несипай! Қазақстан! Құтты болсын, қазақ елі! Сонымен Мухагали Несипбайға арнайы чемпиондық белбеумен және де Алаш Прайд промоутерлық компаниясының атынан қомақты ақшалай сыйлық құтты болсын Түркістан! Көп рахмет! Сонымен құрметті көрермендер, міне Мухагали Несипбай 2020 жылғы Алаш Прайд гран-при турнирінің жеңімпазы. Әрине, осы жарысты ұйымдастырған елдің өкілі болғандықтан да көпшілік бұл жігітке бұра тартып белбеуді айталық беріп жіберді деп есептеуі мүмкін, бірақ шын мәндері сіздер қазір бейне қайталаудан Мухагали Несипбайдың бұл белбеуге лайық дәрежеде ұрысқанын көре аласыздар. Я, тәжік жігіті Мехрдот бір рет нокаутта болды, бұған анық көзіміз жетіп отыр, үш рет нокдаунда болды. Тек Дәуренбек Жақаевтың бұл жекпе-жекті ерте аяқтауға асықпауға да бізді таңғалдырған жағдай, бірақ болар іс болды, бояуы сіңді. Қалай дегенде Мухагали Несипбайдың бұл жекпе-жекте жеңіске жеткендігіне ешқандай күмән жоқ. Айқын басымдықпен, техникалық нокаутпен бір раундта жеңіске жеткен Мухагали осылайша көптен күткен халықаралық турнирдің жеңімпаз атанды. Бұл ертүріктің бесігі Түркістан қаласындағы Қазспорт телеарнасы ұйымдастырып отырған алғашқы халықаралық дәрежедегі ауқымды телекөрсетілім. Алдағы уақытта мұнда телекөрсетілімдердің саны көп болатындығына біздің сеніміміз мол. Жеңіс құтты болсын! Итак, мы заканчиваем наш прямой эфир прямиком из Туркестана. Это был Гран-при Алаш Прайда на величайшей весовой категории. Мухагали Несипбай стал чемпионом всех фанатов, болельщиков, зрителей. Поздравляю с этим достижением. Я, құрметті көрермен.